Бүгінгі дәрістің тақырыбы өткір уланудың аналитикалық диагностикасы, уланудың түрлері, детоксикация, антидоттар және оның жіктелінуі. Клиникалық диагностика мүмкіндіктері қарастырылған. Жоспарда біз уланудың түрлері мен жіктелінуін негізгі тақырыптың бөлімдері ретінде қарастырамыз. Детоксикация, детоксикация әдістерін, сонымен қатар ағзаның табиғи детоксикация әдістерін күшейту, ағзаның жасанды детоксикация әдістерін, антидотты детоксикация әдістерін, жанасумен әсер ететін химиялық оға қарсы заттар, арнайы, арнайы емес, биохимиялық оға қарсы заттар, фармакологиялық антагонистер, иммунологиялық оға қарсы, бұл дәрістің негізгі жоспарында қарастыратын бөлімдер болып табылады. Өткір уланудың аналитикалық диагностикасында, яғни уланудың түрлерімен бірге антидоттар, олардың жіктелінуі, тірі тұлғалардың улану кезінде химия-токсикологиялық зерттеу жүргізуге алынатын биологиялық объекттер, өткір уланудың аналитикалық диагностикасын жүргізу кезіндегі талдаудың ерекшеліктерін зерттеуі, нәтижелердің интерпретациясы, клиникалық диагностиканың мүмкіндіктері. Сондай-ақ өткір улану кезіндегі аналитикалық диагностиканың өткір уланудың қорытындылары, өткір уланудың аналитикалық диагностикасы қорытындыларын интерпретациялау, клиникалық диагностиканың мүмкіндіктері. Сондай-ақ студенттер өткір уланулардың диагностикасын талдау әдістемесін игеру қажет. Өткір уланудың аналитикалық диагностикасын әдістемелерін талдау әдістемесін игерген мүмкіншіліктермен бірге талдау диагностикасының әдістемелерін қоса үйрену қажет деп табылады. Тақырып бойынша мына төмендегі тапсырмалар беріледі. Дәрілік заттармен өткір улануды диагностикалауда химия-токсикологиялық талдауға қойылатын негізгі талаптар, сынамаларды дайындау, әдістерді таңдау, талдау әдістемесі, клиникалық мәліметтерге байланысты талдаудың бағытталуы, клиника-токсикологиялық талдау бөлімі бойынша әдістерді рационалды үйлестіру принциптері, бағытталған талдауды жүргізу ерекшеліктері, скрининг талдау, биологиялық сипаттардағы талдауында қолданылатын әдістердің тиімділігі, дәрілік заттар өткір улану диагностикасында қолданылатын сандық талдау әдістері, сонымен қатар химия-токсикология талдауының құжаттары және қорытындыны құрастыру, бұл негізгі тапсырмалар ретінде қарастырылады. Ситуациялық есеп. Өткір уланудың негізгі симптомдарын қолдану арқылы дәрілік заттар мен өткір уланулардың диагностикасын талдауының схемасын құрастыру, соның ішінде метамфетамин, эфедрин, кофеин қоспасы және метамфетамин синтезінің жанама олы өнімдері қарастырылады. Улану кезіндегі химия-токсикологиялық талдаудың ерекшеліктері. Химия-токсикологиялық талдаудың негізгі талабы нәтижені тезірек алу болып табылады. Себебі химия-токсикология талдаудағы объектілер алынғаннан кейін, бұл дәрілік препараттар ма, жоқ әлде өсімдік объектілер ма, қандай органикалық еріткіштер болды, или тұрмыстық химиялық заттар мен уланды ма, осы заттар табу кезінде нәтижені тезірек алып диагностикалау осы химия-токсикологиялық талдаудың негізгі бағыттың бірі болып табылады. Мұнда химия-токсикологиялық талдау объектілерінде қан, жылу, сүйек тығы, зәр, құсық массасы, асқазан шайындысы және уланумен байланысты заттық дәлелдемелер, бұл айғақты заттар ретінде қарастырылатын дәрілік препараттар, өсімдік объектілері, мысалы көкнәр талшығы, органикалық еріткіштер, тұрмыстық химия заттары, тағам қалдықтары, белгісіз сұйықтар, бұл алынып жатқан кезде осы улану кезінде химия-токсикологиялық талдаудың негізгі ерекшеліктері болып табылады. Аталған объектілердің кейбірінде удың аз мөлшері болуы мүмкін. Ал күшті әсер ететін дәрілік заттар зақымдалушының организмде анықтау шегін аз болуы мүмкін. Оларды анықтау үшін арнайы оқшаулау әдістері және сезімталдығы жоғары физика-химиялық экспресс талдау әдістері қолданады. Бұл уланудың клиникалық зерттеу кезінде қолданатын экспресс талдау. Яғни науқастың өлімге дейінгі, өлімге жетпей, яғни өлімнен арашалықтау мақсатында қолданатын әдістер. Анықтау үшін арнайы оқшаулау әдістері, ол
сезімталдығы жоғары, физикалық химиялық экспресс талдау әдістері қолданылатын себептер осындай. Химиотоксикологиялық талдауда заманауи әдістерді дұрыс клиникалық диагноз қоюдың объективті негізі болып табылады. Бұл детоксикация процесі кезінде организмнен улы заттардың шығуын бақылауға мүмкіндік береді. Детоксикация әдістерін тезірек жылдам жүргізу мақсатында біз науқасқа көмегімізді тигізіп осы әдістерді қолдану арқылы жүргіземіз. Алынған нәтижелердің сенімділігі ол биоанализдан алу мерзіміне тәуелді болады. Әртүрлі химиялық қосылысты олар үшін улану мен сынамалу арасында белгілі уақыттық интервал бар. Ол түсу, таралу механизмдер және одың жартылай шығару периодына байланысты болып келеді. Себебі әртүрлі химиялық құрылысты жаңа біз атап кеткенде агрегаттық күйіне байланысты сулы, сұйық, газ, қатты заттар деп отырмыз ғой, осы ұлттың табиғатына байланысты. Ол сынаманы алу кезінде уақыт интервал, ол ағзаға қай уақытта келіп түсті, уланғандығына қанша уақыт мерзім болды және ол түсу таралу механизмдермен бірге одың жартылай шығару периодына қандай байланысты болып келді осыны кетуге болады. Химиотоксикологиялық талдау жүргізу кезінде мыналарды ескеруіміз қажет. Мына төменде келтірілген. Улануды түрі бұл өткір және созылмалы улану болып табылады. Өткір улану жаңағы аз уақытта байқаусыздай уланып қалу, созылмалы улануымыз жаңағы атап кеткенде кәсіпорында, зауытта, фабрикада жұмыс істеу кезінде, жұмыс кезінде ұзақ уақыт бойы 20-30-40 жыл жұмыс істеген орында отты химиялық заттармен жұмыс істеу кезінде созылмалы ауруға шалдығып жатады. Я болмаса жаңа алкогольдік ішімдіктерді ұзақ мерзім қабылдау кезінде созылмалы улануға алып келіп болды. Қабылданған улы мөлшері және дене массасы доза массасының бірлігіне байланысты болып келеді. Қаншалықты мөлшеріне байланысты улы қабылдады, сосын улы қабылданған науқастың дене салмағы масса бірлігі қаншалықты болды, бізге жаңағы улануға әсер етіп жатыр. Улану деңгейіне удың биожеткіліктігі және оның биологпен байланысы бар. Удың биожеткіліктігі бұл биологпен күрделі комплекс қосылыстар түзіп кеткен жағдайда. Өзге химиялық заттармен әрекеттесу бұл синергизма, антагонизма атап кеткенде органикалық, биорганикалық заттармен құрылысып уланған жағдайда зардап шегушінің жынысы ер адам ба, әйел адам ба, сосын жасына да байланысты болып келеді. Егде жастағы қарт кісілер, жас сәбилер, сосын орта буындағы кісілер, денсаулық жағдайына, ілеспе аурулары науқастың қаншалықты денсаулық жағдайы қандай, басқа өзінің аурулары бар ма жоқ па деген жағдайда. Осы аталған факторлардың біреуін ескермей талдау қатесін тудырады және жалған теріс, жалған оң нәтиже алып келеді. Сол себептен бізде жоғарыда келтірген факторлардың әрбір бөлімінде жеке-жеке талдау арқылы зерттеу жұмысын жасаған кезде жіті қадағалауды талап етеді. Өткір улануларда жиі химико-токсикологиялық талдау келесі улар топтарына немесе олардың өкілдеріне жүргізіледі. Бірінші топ бұл психотропты әсері бар препараттар. Психотропты әсері бар препараттар барбитураттар, бензодиазепиндер, фенотиазиндер, липонекс, тырысуға қарсы және өзге іштекулар, антидепрессанттар, наркотикалық анальгетиктер, опиаттар және опиоидтар болып табылады. Кардиотоксикалық әсері бар дәрілік препараттар адренаблокаторлар, кальций каналының антагонистері, жүрек лейкозиттері, антиаритмиялық препараттар, клофелин. Сондай ақ тырысуға қарсы әсері бар дәрілік препараттар бар. Тубазит, үш циклді антидепрессанттар, холинергиялық әсері бар дәрілік препараттар бұл антигистаминді заттар, паркинсонға қарсы заттар, беладон алкалоидтары. Алкоголь және алкоголь суррогаттары. Өзге спирттер. Кешіріңіздер, өзге спирттер. Метил этилен гликоль, изопропил. Бұл органикалық ерткіштер. Дихлоретан, 4 хлор көміртек, 3 хлор этилен, бензол, күйдіргіш сұйықтықтар, қышқылдар, сілтілер, тотықтырғыштар, метгемоглобин, түзуші әсері бар заттар, анилин, нитраттар, нитриттер, металл қосылыстар, мыс, сынап, темір, қорғасын, тағы басқа, мышьяк және селен қосылыстарын қолымызға алады.
Сондай-ақ, улы саңырауқұлақтар. Көміртек экоксиді, улы түтіндерді қосалғанда улы газдар. Тітіркендіргіш, күйдіргіш, тұншықтырғыш әсері бар газдар. Хлор, аммиак, азот және күкірт оксидтері. Күкіртсуте, антихолин эстеразды заттар. Фосфор органикалық инсектицидтер. Карбаматтар, пиретроидтар, физостигмин, өсімдіктер мен жануарлар токсиндері және есірткілер. Егер клиникалық көріністері интоксикацияның алғашқы сатыларында олардың себептерін анықтауға мүмкіндік бермесе, сапалық және сандық талдауларды қысқа мерзім ішінде жүргізеді. Науқас стационарға түскеннен кейін максимум 1-2 сағаттың ішінде жүргізу керек. Өткір уланулар диагностикасында химия-токсикологиялық талдау жүргізу нәтижесі және емдеудің тиімділігі белгілі деңгейде клиницист пен токсиколог арасында ақпарат алмасу уақытына байланысты болып табылады. Химия-токсикологиялық талдау жүргізу көлемі мен тереңдігі көп жағдайда клиницистер талаптарымен анықталынады. Олардың әртүрлілері, олардың симптомдары мен уланудың клиникалық көрінісін толық игеру, химия-токсикологиялық талдау әдістерімен дұрыс таңдаудың негізгі шарттарының бірі болып табылады. Сондықтан токсиколог әр улы мен уланудың негізгі симптомдарын білу қажет және жоғарыда атап кеткендей клиницистермен тығыз байланыста болу. Клиницист пен токсикологтың арасындағы ақпарат алмасу уақытына байланысты. Жылдам және уақытты үнемді пайдалану аса қауіпті қажет етеді. Өткір уланулардың симптомдары, мысал ретінде келтірген. Жалпы клиникалық көріністері мен симптомдары және олар. Енді жалпы күйдің бұзылысы клиникалық көрінісінде күйдің бұзылысы бұл симптомдар мазасы, қозу, қозғалма, комаға, болмаса бұл олардың түрі мысалға кокаин, ЛСД, орталық жүйке жүйесінің ынталандыратын заттар, ұйықтатқыш заттар, органикалық еріткіштер, литий тұздарымен уланған жағдайда осындай симптомдар мазасы, қозу, қозғалма, кома пайда болып жатады. Жалпы күйі бұзылып жатады науқастың. Неврологиялық бұзылыстарда бұл орталық нейролептиктер, бензодиазепиндер мен алкоголь есірткі, бутрофенондар, карбазепам, литий тұздары, этилен гликолдар мен уланған жағдайда электроэнцефалограммаға тіркелген бұзылыстар бұл моторлық функциялардың бұзылыстары, сөйлеудің бұзылуы, қимыл бұзылыстарының болуы. Бұл неврологиялық бұзылыстар. Сондай-ақ есірткілеме симптоматикалық алкогольдің уланған жағдайда психоздардың пайда болуы. Ступор, дезориентация дейміз, психиатриялық бұзылыстар жалпы көрінісінде. Қан қысымының бұзылу көріністері байқалса, бұл гипотония, гипертония, үш циклді антидепрессанттармен, кортикостероидтармен, орталық жүйке жүйесінің ынталандырғыштары бар. Олармен уландыру уланған жағдайда. ЛСД, амфетаминдер, динитрокризол, алкоголь, бензодиазепиндер ол заттармен уланған жағдайда. Гипертермия, гипотермия осындай симптомдар пайда болады, дене қызылының температурасын өзгеруі. Сондай-ақ келесі бұл, егер депрессияға түскен гипервентиляциялық жағдай болса, бұл опиаттармен, барбитураттармен, бензодиазепиндермен, салисилаттармен уланған екендігін көрсетеді. Бұл тыныс жиілігі бұзылып, гипервентиляцияға алған жетіспеушілігі, депрессиялық жағдай болған жағдай. Стрихнин, ботулинік токсиндермен уланған жағдайда бұл спазм, тетанус симптомдары пайда болады, бұлшықет тонусының бұзылуы. Ал опиат, холин эстераза ингибиторларының уланған жағдайда тарылған қарашық. Автоматологиялық бұзылыстар жаңа көздегі қарашықтың тарылып сужение дейміз ғой, сондай өзгерістерге бұл өткір улану симптомдары мысал ретінде келтірген. Сол сияқты өткір улану кезіндегі тері түсінің өзгеру бұл да мысал ретінде келтірген. Ол немесе улану процестерінде гипоксия, гемоглобинемия болған жағдайда цианоз тері көгеріп кетеді. Амитриптиклин, орал гидрат таблеткасымен уланған жағдайда көп түскен, бауыр бұзылысы, алкоголь, бараттар, нитриттер, балық немесе саңырауқұлақтармен уланған жағдайда металдармен, еріткіштермен уланған жағдайда сарғаю терінің түсі. Ал терінің түсі қызарған жағдайда көміртек экоксидімен уланған. Қышқыл сілті заттар венаға енгізу кезінде улану жағдай алған кезде тері қарайып соңына некроз пайда болады. Соңғы кесте бұл өткір улану кездегі зардың түсі.
зәрде қандай өзгешеліктер болады. Ампицилин, анилин, кейбір жидектер, ибупрофен, қорғасын сынап, фенитианин, хинин, рифампицин. Оланған жағдайда қызыл түсті зәрді өзгешеліктер болады. Варфарин, рифампицин, бұрыш. Болған жағдайда сарғыш зәрді. Қоңыр татты зәрдің түсті өзгерген жағдай бұл хинкамин, нитрофурантоин. Уланды деген біз зерттеу жұмыстарына тоқталып екенбіз. Мына сызба нұсқада келтіргені бұл уланудың жіктелмеуі. Улану бізде ең бірінші пайда болу себептері өзі. Аяқты заттарға алу, жинау, майып болған жағдайда, науқастың ауыр халде жатқан жағдайда болсын. Жаңа жоғарыда келтірген ситуацияға есептерді атап кеттік. Алғашқы көмек көрсету кезінде ең бірінші біз көмегіміз пайда болу себептері. Пайда болу себептері бұл кездейсоқ және қасақ болса негізгі екі түрде ғана болады. Кездейсоқ себеп пайда болған жағдайда бұл бақытсыз жағдайда. Стресске түскен, депрессияға түскен, яғни осы оның салдарынан бақытсыздық ұшырап қалған жағдайда өз өзіне қол жұмсау кезінде пайда болуы мүмкін. Бұл кездейсоқ жағдай. Алкоголь немесе наркотикалық интоксикация. Ал қасақанада криминалды өз өзіне қол жұмсауды. Әдейі өзіне қол жұмсау кезінде қасақан. Нағыз демонстративті көпшілік маңында шығып жоғары қабатта құлау сияқты елдің назарына аударуы демонстративті жағдайда өзін жасанды кемтарлыққа келтіру салдарын пайда болу бұл да қасақан. Ал кездейсоқта наркотикалық интоксикация өзін өзі емдеу дәрілерді шектен тыс дозада пайда болса екі төрт кездейсоқ және қасақан түрде пайда болу себепті. Ал удың пайда болу орны бойынша тұрмыстық күнделікті үй жағдайында қолдану сосын дәрігерлік бұл да жаңағы дәрігердің қателіктерінен болып жатқан шығар еді. Алғашқы көмекті дұрыс көрсете алмай жаңағы науқас адамдарға өлімге алып келген жағдайда дәрігерлік өндірістік жаңағы ұзақ жылдар бойы болсын елімізде өзінің жұмыс орындарында зауыттарда фабрикаларда улы химикаттармен жұмыс жасайтын орындарда зертхана, ғылыми зерттеу жұмыстары болсын, лабораториялық орындар болсын, осы өндірістік. Сосын жасына байланысты жіті деген жаңа. Жіті, жітіле созылмалы. Жіті ол өткір улану, уланудың жіктеліндегі жасына байланысты. Созылмалы ұзақ жылдар бойы, 20-30 жыл деп атап отырмыз, сол сияқты жасына байланысты улану. Келесі уланудың жіктелуі. Бұл кездейсоқ және қасақана жаңа атап кеткенде кездейсоқ медициналық тұрмыстық кәсіби деп отырмыз өзінің жұмыс орнында уланып қалу криминалда өз өзіне қол жұмсау рұқсаттарында сондай ақ олардың ағзаға түсу жолдарында бұл энтералды ауыз қуысы тіл асты жолдары парентералды тері тыныс мүшелері ине арқылы вагиналды ректалды емдіру пероралды ауыз қуысы арқылы ингаляционды тыныс жолдары арқылы, перкутантты қорғалмаған тері бет арқылы, инъекционды парентералды жыланда жәндіктер істеу арқылы, дене қуыстары тікше, сыртқы құлақ қуысы арқылы улану жолдары. Бұл олардың ағзаға түсу жолдары. Ол заттардың ағзада таралуы. Бір мезгілде ол заттар өкпеге, бүйрекке, бауырға, жүрекке, миға, қан ағымы арқылы таралады. Майлы тіндерде майда еретін көмірсутектер, алкилдаладениттер, хлорлы пестицидтер жинақталады. Сүйектерде қорғасын, барий, фтор, тіс жинақталады. Бұл улы заттардың ағзадағы таралуы. Теріде күміспен уланған жағдайда аргирия деген ауруға шалдығады. Теріні күмістен жылтырап кетеді. Бүйректе сынап жиналынады. Шашта тырнақ пластинкаларында мыша жиналынады кетінде болады. Сульф гидрлі топтарға бай белок дәтіндерде вес болып сынап мыша топталынады. Жедел уланғанда улы заттар бауырда, бүйректе, созылмалы маңында, тырнақта, сүйекте, нерв тіндерінде, шашта жиналады.
маңызды ғой токсикологиялық химия жидегінің кезде. Мына сіз бір нұсқадан қарап отырғансыз, удың табиғатына байланысты бөлінуі. Яғни табиғатына байланысты негізгі дәрілік заттар. Оқты болып табылады кейде. Біз дәрілік заттарды өз мөлшерінде қабылдаған жағдайда емдік қасиет көрсетсе, жоғарғы дозадан асып кеткен жағдайда ол оқты көрсетіп, салдарынан уланудың салдарынан өлімге алып келетін кезде дәрілік заттар, яғни удың табиғаты. Екінші пестицидтер. Фосфор органикалық, хлор органикалық пестицидтер негізгі бастары. Сосын косметикалық заттар. Косметикалық заттарды адамдар өлімге келіп жатады. Уколдар негізі арқылы денеге салған. Әдемілеу, әрлеу кездерінде. Кейбір кремдерде бетке, денеге жақтан кезде аллергиялық көрсетілімдер өлімге алып келіп. Ондай да кездер кездесіп жатады. Одан табиғатына тағы бір түрі өсімдік және жануар тектес олар. Алкоголдар, жануарларда жаңағы қара құрттар, шағы қайтыс болған кезде жылан шыққанда сондай жануарлардан пайда болады. Сосын еріткіштер және тағы басқа химиялық заттар. Химиялық сұйықтықтар еріткіштерді атап кетуімізге болады. Еріткіштер мына жай үйде де тұрмыста да қолданатын нелер бар, бізде қолданатын еріткіш, лак бояу үйде жұмыстар жасау кезінде ремонт, басқа құрылыс жұмыстарын жасау кезінде лактарды сүйту, краскаларды сүйту кезінде қолданатын еріткіштер, химиялық еріткіштер. Сосын аурудың соңғы нәтижесіне байланысты бұл өлімге алып келетін және өлімге әкелмейтін топтар бар. Өлімге алып келетін тобы бұл мәйіттерді анықтау нәтижесінде қайтыс болғаннан кейін мәйіттерді зерттеу жұмыстары жүреді. Ал өлімге әкелмейтін бұл клиникалық жағдайда клиника токсикологиялық зерттеу. Осы аурудың соңғы нәтижесі екі бөлімге байланысты болып келеді. Улануды диагностикалаудың түрлері. Клиникалық диагностика, зертханалық токсикологиялық диагностика және патоморфологиялық диагностика болып негізгі топтарға бөлінеді. Клиникалық диагностикада бұл анамнез материалдарына улану орнына қарауға, яғни ауру тарихын, аурудың клиникалық көрінісі оқып үйренуге және интоксикацияның спецификалық симптомдарын анықтауға дәрігер жүргізетін біз жоғарыда атап кеткендей бұл клиницист пен токсикологтың арасындағы зерттеу жұмыстарын кеткен уақыттың ұзақтығы деп алдыңғы бөлімде атап кеткен болатынбыз. Сонда анамнез материалдарын көп көңіл бөлу керек. Аурудың клиникалық көріністерінің клиницист тез бақылау, интоксикациялық спецификалық симптомдарын анықтау осы дәрігер жүргізетін негізгі бөлімдер болып табылады. Келесі зертханалық токсикологиялық диагностикада бұл биологиялық сұйықтықтарды уды анықтауға бағытталған дәрігер зерттеушімен жүргізеді, яғни дәрігер лаборанттың көмегімен жүргізеді. Биологиялық сұйықтықтар зәрлер, қан, жұмыс сұйықтықтарын анықтау кезінде осы арнайы лаборанттың дәрігерге көмектесу арқылы жүргізеді. Патоморфологиялық диагностика уланудың қайтыс болғаннан кейін спецификалық белгілерін анықтауға бағытталған сот медицина эксперті жүргізеді. Яғни қайтыс болғаннан кейін мәйітке арнайы белгілермен анықталған бақты экспертиза сараптама жұмыстары жүргізеді. Бұл сот медициналық сараптама жұмыстарын жүргізген жағдайда химико токсикологиялық бөлім бар, гистологиялық бөлім, медико биологиялық бөлім, криминалистикалық бөлім болса сот медициналық сараптаманың негізгі төрт бөлімдерінің ішіндегі көбінесе токсикологияға қатысты химия токсикологиялық зертханада жүргізіледі. Әртүрлі токсикологиялық заттар топтарымен улану симптомдары. Бұл естің бұзылу синдромы, тыныстың бұзылу және жүрек қан тамыр қызметі бұзылу синдромы. Егер ұйықтатқыш заттар, опий препараттары, спирт, хлор органикалық қосылыстар, фосфор органикалық қосылыстармен уланған жағдайда бұл міндетті түрде естің бұзылу синдромдары пайда болады. Ал фосген, хлорпиклин және тағы басқа әсер еткенде тыныстың бұзылу синдромы.
Ал гликозиттер, хинин, спирттер және тағы басқа әсер еткеннен жүрек қан тамыр қызметін бұзу синдромдар. Осы улану синдромдарына байланысты осы топтарға қарап біз әртүрлі токсикологиялық заттарды анықтаймыз. Бұл бізге өз кезегінде бағытталған және бағытталмаған талдауды зерттеу жұмыстарын жүргізу кезінде өз көмегін тигізеді. Терморегуляция бұзылу синдромдарында жаңағы ішкі заттар цианид, исказы, қышқылдау, сілтеме, осылардан қосылыстармен уланған жағдайда. Психикалық бұзылыстардың синдромдар бұл алкоголь, атропин, наркотикалық препараттар, ұйықтатқыш заттармен уланған жағдайда. Бауыр және бүйрек зақымдалу синдромдарына дихлоретан, спирттер, сірке, қышқыл, мышьяк, ауыр металл қосылыстар, хлорорганикалық қосылыстар, фосфорорганикалық қосылыстар және тағы басқа заттармен уланған кезінде жүргізіледі. Тырысу синдромы. Олардың орта жүйке жүйесіне әсер етуі ол этилен гликол, хлорорганикалық қосылыстар, фосфорорганикалық қосылыстар, стрихнин, көмір қышқылдасы болып жүргізіледі. Осы тырысу синдромдарына қарай әсер етеді. Олардың жіктелуінің негізгі принциптері бұл. Жіктелудің негізгі принциптері болып табылады. Химиялық қасиеттеріне қарай органикалық, биорганикалық, элемент органикалық. Сосын тәжірибелік қолдау мақсатына қарай өндірістік, улы химикаттар, дәрілік заттар, тұрмыстық химия заттары, соғыстық жаңағы биологиялық қарулар дейміз ғой, осы қару жарақтар заттарды. Гигиеналық ұлттық дәрежесіне қарай ол шектен тыс ұлтты жоғарыда ұлтты, әлсіз ұлтты, аз ұлтты болып бөлінеді. Токсикологиялық ұлттық әсер етуіне қарай жүйке паралитикалық, психикалық көз жасының ағымы, жалпы ұлтты және тағы басқа заттар. Таңдамалы ұлттылығы бойынша жүректік, жүйкелік, бүйректік және қан және тағы басқа бұл таңдамалы ұлттылығына байланысты жүргізіледі. Жіктелуінің арнайы принциптері бұл патохимиялық ферменттік жүйенің әсер ету механизмдері бойынша жүргізіледі. Улану үрдісіне дамитын гипоксия типі бойынша улану биологиялық соңы және оның айқындық дәрежесіне қарай жүргізіледі. Келесі сызба нұсқада келтірілген таңдамалы ұлттығына қарай олардың жіктелуі. Таңдамалына қарай бұл біз атап кеткенде бағытталған талдау жүргізу кезінде жүректік, жүйкелік, бауырлық, бүйректік біз алдыңғы дәрістерде де атап кеткен болатынбыз. Экскреция бүйрек арқылы, өкпе тұмсалуы, ішек арқылы жүргізетін осы негізгі ішек стрессте сол сияқты жүректік, жүйкелік, бауырлық және бүйректік жүрек гликозидтері, іш циклді антидепрессанттар, кейбір алкалоидтар, хинин, аконитин, вератрин және тағы басқа барий және калий тұздары бұл жүректік ұйымдар болып табылады. Есірткілік заттар, транквилизаторлар, ұйықтатқыш заттар, фосфорорганикалық қосылыстар, иіс газы, изонезия туындылары, алкоголь заттары бұл жүйкелік ұйымдар, жүйкеге әсер ететін болады. Бауырға әсер ететін олар көмірсутектер, фенолдарға диеттер. Ал соңғысы ауыр металл қосылыстар, этилен гликоль, қымыздық қышқылы бүйректі олар ұлттады. Қанға әсер ететін заттар бұл анилин және оның туындылары нитриттер, мөлшектер болса, асқазан ішегулары ол күшті қышқылдар және сілтермен ауыр металл қосылыстармен мышьяк болып табылады. Сондай ақ биологиялық материалдан оқшаулау әдісіне байланысты олардың жіктелуі. Олар биологиялық материалдан оқшаулап зерттеу, химия токсикологиялық талдау кезінде зерттелетін олардың табиғатына байланысты біз оларды жіктейміз. Және ол табиғатына, метаболизміне байланысты жіктеу арқылы әртүрлі әдістерді қолданамыз. Сол әдістердің бірі су буымын дистилляциялау әдісі. Құрғақ ауалайды. Бұнда көбінесе ұшқыш оларға синин қышқылы, сірке қышқылы, хлороформ, хлоралгидрат, дихлоретан, гранулды спирттер, формальдегид, фенол және кризол, нитробензол, анилин топтары жатқызуымызға болады. Синил қышқылы ұшқышы болып табылғандықтан су буымен дистилляциялау құрғақ ауыл айдау кезінде синил қышқылының физико-химиялық қасиетіне біз көп көңіл бөлуіміз керек. Бұл өте 26 градус өте төмен температурада ұшатын қайнау температурасы 26 градус болып табылатын синил қышқылы.
сондықтан бұндай қышқылдармен жұмыс жасау кезінде ең бірінші физика химиялық қасиеттеріне көңіл бөле отырып осы сенің қышқылмен болмаса ұшқышқылармен уланғандығына көз жеткізген бағытталған талдау жасау кезінде ең бірінші ескеретін жағдай температурасы, ұшу температурасы қандай, қайнау температурасы қандай, осы температураны біз көңіл бөлуіміз қажетпіз. Себебі зерттеу кезінде осы заттарға жинап алу су буымен, яғни дистилляттан су буымен оқшаулық болғаннан кейін біз дистилляттан жинаймыз. Дистилляттан жинау кезінде көп көңіл бөлуіміз қажет. Екінші жағдай, өзіміз уланып қалмау қаупін ережесін дұрыс сақтауымыз қажет. Бұл ұшқышулармен жұмыс жасау кезінде сақтық шараларына өте сақ болуымыз қажет. Себебі су буымен дистилляция жасау кезінде будың бөлінуімен бу пайда болуы арқылы кезінде арнайы жылытқыш плиткалармен осы дистилляция әдістерін жүргізген жағдайда ұшқышуларды ауаға тарау, егер герметикалық дұрыс жабдықталмаған жағдайда біз құрылғыны дұрыс құрмаған жағдайда ол ұшып кетіп өзіміз зерттеу кезінде уланып қалу қаупіміз жоғары болуы. Сол үшін сақтық шараларымен бірге химия зертханалық жұмыстарды дұрыс орындауымыз. Полярлы ерітінділердің экстракциялау әдісі, бұл салицил қышқылы, барбитур қышқылы, пиразолон, 1,4 бензодиазепин, фенотиазин, эн-аминобензол қышқылы, құрылымдар және алкалоидтар. Еріткіштермен зерттеу жұмыстарын жүргізген жағдайда біз полярлы ерітінділермен және полярлы емес ерітінділермен экстракциялау әдісі жүргізген. Сонда полярлы ерітінділердің экстракциялау ішіндегі салицил, барбитур қышқылдарымен жұмыс жасау кезінде де сақтық шараларын дұрыс орындауымыз керек. Және pH тасына. Бұл қышқылды негізгі сипаты көрсететін әртүрлі біздегі осы жоғарыда келтірген салицил қышқылы, барбитур қышқылы, алкалоидтар бар. Дұрыс тоқталып жұмысты дұрыс жүргізуіміз қажет. Органикалық ерітінділермен экстракциялау әдісі. Бұл пестицидтер, фосфор органикалық қоспалар, хлор органикалық қоспалар және тағы басқа қоспалар. Пестицидтердің де жүктелуіне байланысты бұл органикалық фосфор органикалық және хлор органикалық қоспалар кездеседі. Сонда органикалық ерітінділермен экстракциялау әдісінде біз дұрыс қолданып зерттеу жұмыстарын дұрыс жүргізуіміз қажет. Енді минерализациялау әдісі. Минерализациялау әдісі бұл көбінесе металдарға тән. Бұл барий, қорғасын, магний, хром, күміс, висмут, мыс, кадмий, сынап, мырыш, мышьяк, сульфат, калий қосылыстарындағы осы металдарға зерттеу жұмысы кезінде минерализация әдісі. Сумен экстракцияланған алынған сорытындық диализдеу әдісі. Бұл минералдық қышқылдар. Өттір сілтелер, аммиак, тұстар, сумен экстракцияланған. Сосын арнайы әдістер бұл фтор, бром, йод, иіс газына оқшаулауға қажет тікелей анықтау арқылы жүргізетін арнайы әдістер болып бөлінеді. Осы уланудан кейін жүргізетін әдістері уытсыздандыру ағзаны одан залалсыздандыру арқылы жүргізетін әдіс. Бұл оларды жою, олардың ағзадан шығаруын жылдамдататын процесті детоксикация процесі деп атаймыз. Детоксикацияның әртүрлі әдістері қанға сіңірілмеген уды асқазаннан ішектен бөліп алуға, сонымен қатар тінге сіңірілген улы заттар мен метаболиттерін жоюға негізделген. Бұл әртүрлі әдістеріні келтірген ағзаның негізгі детоксикация әдісі. Бұл табиғи детоксикация әдістері жылдамдату мақсатында асқазанды шаю, ішекті тазалау, форсирленген диурез, емдік әсері, гипервентиляция әдістері жүргізіледі. Сондай ақ форсирленген диурезге тоқталатын болсақ, бұл форсирленген диурез әдісі тамыр ішінде сулы ерітінді 1,5 литр көлемінде физиологиялық ерітінді немесе 5% глюкоза ерітіндісін енгізуде. Одан кейін 1,5 грамм килограмға дене салмағы есебінен жіңішке ағыспен осмо диуретиктер, мочевина немесе манипол 10-15 минут салюретиктер, фуросемид 60-90 миллиграмм енгізеді. Кейіннен форсирленген диурез әсерінен плазмалар жойылып кетпес үшін міндетті түрде электролит деңгейін түзеп отыру керек болып табылады. Бұл әдіс бүйрек арқылы оңай шығарылатын улармен
уланғанда сонымен қатар майда еритін заттармен және ақуызды байланысы бар молекулармен интоксикация кезінде тиімді болып табылады. Екінші бұл ағзаның жасанды детоксикация әдістері. Перитониалды диализ, ішекті диализ, гемодиализ, гемосорбция, плазмосорбция, лимфосорбция, қанды алмастыру, плазмаферез бұл ағзаның жасанды детоксикация әдістерінің негіздері болып табылады. Бұл әдісте диализ жоғары концентрациялы заттар, концентрациясы аз ерітінділер алмастыратын биохимиялық процесті. Бұл жаңағы диализдік сұйықтық дейміз ғой, диализдің жүйкіс брюшинова және қатетер арқылы енгізіледі, сонымен қатар сұйықтықтың бөлініп шығады, яғни перитониалды диализ деп аталады. Ол қан тамырлары арқылы брюшті арнадағы сұйықтық өтеді. Жартылай өткізгішті мембрана арқылы жұмыс істейтін брюшина қабырғасы негізделеді. Бұл әдісті жүргізу үшін брюшина қабырғаларын фистула мен катетер бекітіп, сол арқылы 2 литрден арнайы ерітінді енгіземіз. Диализдің жүргізсеңіз арнайы ерітінді енгізу арқылы жарты сағат сайын ерітіндіні ауыстырып тұру қажет. Сосын катетер арқылы брюшина сұйықтықтың шығарылатын сұйықтығы. Бұл әдістің артықшылығы ол токсиндерді тек қан жүйесіне ғана емес тіндерден де шығарады, мысалы ішек қабырғаларына. Сонымен қатар қанның ақуыздары мен майларды байланыстыруы үшін тиімді болып табылады. Гемодиализ әдісі келесі әдіс. Мына суретте келтірілгенде гемодиализ жасанды бүйрек аппаратын қолданумен жүргізіледі. Барбитураттар мен металл қосылыстармен, мышьяктармен, салицилаттармен, дихлоретанмен, этиленгликольмен, изонезетпен, хининмен, метил спиртіне ерте интоксикация кезінде қолданылады. Гемодиализ кезінде қан арнайы сұйықтыққа толы жартылай өткізгіштігі бар. Жартылай өткізгіштігі бар. Мембрана қабырғасында токсиндерді фильтрлейтін аппаратқа жіберіледі. Осы арнайы аппараттарды сүзгілеу арқылы жүргізіледі. Қолданатын зат бірнеше талаптарға сай келу керек. Биологиялық ерітінділерді жақсы еру керек. Керекті концентрацияда болу керек, ақуыз және май плазмаларын араластыру қажет болып табылады. Келесі әдіс гемосорбция, гемоферкузия деп аталады. Қандағы улы заттардың сорбент арқылы жұтылу әдістемесі. Сорбент ретінде белсенділер де көмір және ион алмастырушы қолданылады. Гемосорбцияның қанды айдау және бағаналарында сорбенттер бар, сормен жабдықталған детоксикатор аспабының көмегімен жүргізіледі. Бұл аспап арнайы қосатын жермен науқастың қан жүйесіне қосылады. Сорбент арқылы жүретін қан сорбент арқылы жұтылатын улы заттардан қосып шығады. Қан алмастырып көру. Бұл әдіс науқастың қанына бір топтағы донор қанымен алмастырумен және қан алып тасталуына негізделген. Донор қанын 4-5 литр көлемде енгізеді. Сонымен қатар катетер арқылы жамбас артериясынан сондай көлемде қан алып тастайды. Қанды алмастыруды минутына 20 мл жылдамдықпен асықпай жүргізеді. Организм детоксикациясын сонымен қатар науқастың қан плазмасын, донор плазмасымен немесе плазма алмастырушылармен заттарды енгізу арқылы жүргізуге болады. Келесі бұл антидоттар. Антидоттарды жаңағы антидотты детоксикация әдістерін қолдану. Оға қарсы, яғни антидоттар. Бұл ауруларды залалсыздандыруға және сол олармен шығарылған патологиялық өзгерістерді емдейтін заттар. Яғни оға қарсы антидоттар болып табылады. Байланыс әрекеті бұл химиялық антидоттар. Химиялық антидоттар спецификалық емес. Осындай биохимиялық антидоттар, фармакологиялық антагонистер, иммунологиялық антидоттар болып табылады. Бұл байланыс әрекеті, яғни химиялық антидоттар. Токсикологиялық химияда ол деп организмге белгілі бір мөлшерде енгізген соң белгілі бір жағдайда ауру немесе өлімге әкелуге мүмкіншілігі бар химиялық заттарды ол деп атаймыз. Улану улы заттың әсерінен организмдегі бұзылыстардың пайда болуы, ол денсаулықтың бұзылуы немесе өлімге шақыратын түрін, яғни улану деп атаймыз. Табиғаты бойынша жаңағы атап кеткендей бейорганикалық, органикалық, элементорганикалық бөлінсе, бұл алыну көздері бойынша табиғи және синтетикалық, жартылай синтетикалық болып бөлінеді. Фармакологиялық әсері бойынша белгілі ноотроптық, наркотик, психотроптық болып бөлінеді. Ал химикаттар, дәрілік заттар, пестицидтер,
тағы басқа нитраттар, бензол, папаверин, эфедрин, хлорофос, метафос, сивин, тағы басқа топтарын атап кетіңізге болады. Антидот бұл антидотин. О, дегеніміз денедегі улы заттарды залалсыздандыру мақсатымен қолданылатын әртүрлі химиялық қосылыстар. Оларда профилактикалық емдік мақсатта қолданады. Ал залалсыздандыру әсері антидотпен одың сіңу жолында немесе сіңген соң жануар опалары мен органдарына бір-бірімен өзара әрекеттесу арқылы бөлбейді. Антидоттар бұл улы заттарды залалсыздандыру мақсатымен сол сияқты біз дәрілік заттардың кез келген дәрілік заттың өздеріне тән антидоттары болады. Байланыс әрекеті химиялық антидоттар бұл арнайы емес. Биохимиялық антидоттар, фармакологиялық антагонистер, иммунологиялық антидоттар. Сондай ақ мұнда келтірген арнайы мысалы плюмбинді қорғасынмен уланған жағдайда қандай антидоттар натрий және кальцийді енгізу арқылы біз залалсыздандыру арқылы ағзадан плюмбинді шығарамыз. Мұнда да көрсетілген арсенитіне қол алтынмен бұйымдармен уланған жағдайда бүйрек арқылы сіздер арқылы жүргізеді. Сорбенттік препараттар бұл қасиетті сорбентте молекулалардың арнайы емес түрде сорбциялану арқылы жүзеге асырылатын препараттар. Нәтижесінде биоқұрылымдармен әрекеттескенде концентрациясының төмендеп токсикалық уытысты әсерінің азаюы пайда болады. Сорбция тері жамылғысында шырышты қабаттарда және асқазан ішек жолдарында болады. Энтеросорбция қанда, гемосорбция, плазмосорбцияда жүруі мүмкін. Егер ол тіндерге сіңген күйде болса, онда сорбенттің пайдасы болмайды. Сорбенттер белсендерінен көмір, каолин, аққол, мырыш оксиді, ион алмастырушы шайырлар болып табылады. Химиялық антидоттар олармен әрекеттескенде бұл токсикалық аз немесе токсикалық жоқ қосылыстар түзетін заттар болып келеді. Кез келген жерде әсер ете алады. Бұл қан айналымға түскен жағдайда тіндерге сіңседі, мысалы цианидтермен уланғанда ашсын, синел қышқылын байланыстырып алатын глюкоза немесе натрий тиосульфаты қолданылады. Мұнда антидоттардың арнайы кестесі келтірілген. Антидоттар кластары қандай және жалпы сипаттамасы. Арнайы емес химиялық антидоттар бар. Арнайы химиялық антидоттар бар. Арнайы химиялық антидоттармен бірге мысалға атап кетуге адсорбциялаушы зат, газ, токсиндерді оқшаулайтын, сосын белсендерге активтері көмір, лигнин гидролизі, неогемодез, сосын аммоний хлоридін арнайы химиялық антидот, формальдегидпен аз токсикалық қосылысын атап кетуге болады. Темірмен улану кезінде комплекс түзуші заттар болар, арнайы химиялық антидоттар. Мышьяк, сурма, мыс, никель, сынап иондарымен байланыстыратын жалпы сипаттамасына келетін болсақ, сосын арнайы химиялық антидоттар. Литий, глицерол, кальций глюкараттарын атап кетуге болады антидоттар. Арнайы химиялық антидоттар болып, стронций, радий, фторид иондарымен аз токсикалық заттар түзетін атауымызға болады. Меркаптан бұл арнайы химиялық антидот. Комплекс түзуші зат тиолдық антидот ауыр металдармен уланғанда қолданылады. Сонымен қатар арнайы химиялық антидоттарды бар иондармен аз токсикалық зат түзеді. Бұл натрий сульфатын атап кетуіміз керек. Натрий хлоридінің арнайы химиялық антидот. Брамид, күміс нитратымен аз токсикалық байланысты түзеді. Арнайы химиялық антидотпен ауыр металдармен уланғанда қолданылатын комплекс түзуші заттар. Пенициламин, фентоцин, арнайы химиялық антидоттар, антидот комплексон, қорғасын, плутоний, цезий, мырыш, циркон, витримен улану кезінде қолданылады. Унитиол антидот, сосын арнайы химиялық антидот болып табылады. Ауыр металдармен, мышьяктармен, тиол топтармен, берг, суда еритін байланыс түзген жағдайда. Фосгенмен улану кезінде қолданылатын болады. Жалпы сипаттамасында арнайы химиялық антидот. Уротропин, метаномин, эдоттада арнайы химиялық антидот тоже. Ауыр металдармен қорғасы, мыс, манген, суран, улану кезінде қолданылатын комплексті зат болып табылады. Байланысқан түрде әсер ететін химиялық антидоттар бұл арнайы емес түрде. Сорбенттік препараттар қасиетті сорбентте молекулалардың арнайы емес түрде сорбциялану арқылы жүзеге асырылады. Препараттар нәтижесінде бұл биоқұрылымдармен әрекеттескен олардың концентрациясын төмендеп токсикалық әсердің азаюы.
сорбция тері жамылғысында шырышты қабатта да асқазан ішек жолдарында энтеросорбция қанда гемосорбция плазмосорбция да жүруі мүмкін егер ол тіндерге сіңген күйде болса онда сорбенттің пайдасы болмайды сорбенттер белсендерге көмек каолин аққұм мырыш оксиді ең алмасу шайырма болып табылады байланысқан түрде әсер ететін химиялық антидоттар бұл арнайы түрлер химиялық антидоттар олармен әрекеттескенде токсикалық аз немесе токсикалық жоқ қосылыстар түзетін заттар кез келген жерде әсер ете алады ол қан айналымға түскен жағдайда да тіндерге сіңседі мысалға цианидтермен уланғанда ацетилмен синеқышқылы байланыстыратын алатын глюкоза немесе натрий тиосульфат қолданады тиолдық улармен сыналып мүше кадмий және тағы басқа ауыр металл қосылыстарында улану қаупі өте жоғары өте қауіпті болып тұрады тиолдық улар деп аталу себебі ақуыздардың тиол SH топтарымен байланысып әрекеттесуінде көрсетілген металдармен яғни ақуыздармен әрекеттесіп күрделі қосылыстардың түзілуі металл тиол топтарымен байланысты ақуыз құрылысы бұзылып оның функциясы тоқтайды нәтижесінде ағзаның барлық ферменттік жүйелері бұзылады тиолдық уларды бейтараптау үшін дитиолдық антидоттар қолданады SH тобының донорлары унитиол димеркаптол янтарқышқыл фенитиламин міне мында көрсетілгендей радикал SH ақуызбен бір әрекеттесу металлмен әрекеттесу арқылы белокпен осындай комплексті кешендерін түзу уымыз антидот және ағзадан шығарылуы тікелей әсер ететін антидоттардың бір түрі бар комплексон антидоттар комплекс түзушілер бар сынар кобальт кадмий қорғасын секілді улы катиондармен берік кешендер мұндай кешенді қосылыстар ағзаға еш зиянсыз түрде шығады комплексондардың ішінде кең таралған этилен диамин тетрасіркеп қышқылы эдотабин атаймыз тұздары әсіресе натрий этилен диамин тетраацетат биохимиялық антидоттар бар токсикалық заттардың метаболизмін немесе олардың қатысуымен жүретін биохимиялық реакциялардың бағытын позитивті түрде өзгертетін заттар бұл заттар токсиканттардың физика химиялық қасиетіне әсер етеді мысалға метанолмен уланғанда ағзада өте улы болып келетін формальдегид пен құмырсқа қышқылы түзіледі олар метанолмен өзінен де қауіпті бұл леталдық синтез болып табылады яғни өлімге алып келетін мұнда көрсетілген алкогольдегидермен және формальдегид құмырсқа қышқылымен өте улы екенін атап кету мысалы метанолмен алкогольдегидроза леталды токсикалық аз заттардың токсикалық көп заттарға айналып этил спиртмен алкогольдегидроназаның ферментімен жақсырақ байланысса бұл метанолдың формальдегидке немесе құмырсқа қышқылына айналуын тоқтатады метанол өзгермеген күйде шығарылады сондықтан метанолмен уланғаннан кейін этил спиртін қабылдау улану дәрежесін төмендетеді сонда метанолмен уланған жағдайда антидот этил спирт болып табылады этанол ацетальдегидтің түзілуі алкогольдегидроза ацетальдегид дегидроза ацетальдегидке сірке қышқылы медгемоглобин түзушілер мен цианидтер уланған қанда темір екі гемоглобин тотықтырып медгемоглобинге айналдырады этилен көмірі қанға түскен цианидтер әлсіз қосылыс түзу орталығы тіннің геминдік құрылымын ажырап медгемоглобинмен беріп қосылыстар түседі тіндердің цитохром оксидаз функциялары қалыпқа келеді бауырда медгемоглобин комплексінің түзілуі цианидті бейтараптап зиянсыз өнімдерге міне антидот келтірілген антидот кластары характеристикасы сипаттамалар биохимиялық антидоттар бастапқы неде атап кеткен болатынбыз кестеде онда химиялық антидот бұл биохимиялық антидот метил тион цианидтермен күкіртсутекпен көмірсутек оксидтермен нитраттармен улануда қолданатын заттар сосын этанол антидоты болып табылады биохимиялық антидот метил спиртмен уланғанда жаңа алдындағы кестеде көрсетілгендей метил спиртмен уланғанда антидоты этанол этил спирт болып табылады этилен гликоль антифриздермен уланғанда қолданатын зат сондай ақ пестицидтермен уланған жағдайда фосфор органикалық қосылыс карбофос хлорофос метафос және басқа заттармен уланған жағдайда жүрек гликозидтері клофелин пилокарпинмен улануда қолданады бұл атропин болып табылады антидот ниадикумарин фенилин және басқа да антикоагулянттарға жанама әсер ететін антидоттар викасол фетаминодиол ал гистаминге қарсы антидот ол димедрол болып табылады
фармакологиялық антагонистер бұл мускарин мен мухомор және фосфорорганикалық қосылыстармен улану холинистераза ферменттер тежеу арқылы жүреді. Бұл фермент жүйке импульсінің жүйкеден бұлшық талшықтарының берілуіне қатысатын заттардың ацетилхолиннің бұзылуына әсер етеді. Егер фермент жұмысы тежелсе, ағзада ацетилхолиннің артық мөлшері жиналады. Ацетилхолин бұлшық еттің жиырылуына жауап беретін рецепторлармен байланысты. Нәтижесінде стресс пене, бұлшық еттің рецепторлары іс-қимылдары пайда болады. Бұл жағдайды өлімге де әкелуі мүмкін. Антидотты атропин медицинада бұлшық етті босаңыстыру үшін қолданады. Атропин ацетилхолиннен бұрын рецепторлармен байланысты оның әсерін тежейді. Өзге де мысалдар морфинмен уланғанда, налорфин, жүрек гликозидтерімен уланғанда, калиумдар тағы мұнда биохимиялық фармакологиялық антидоттар. Яғни опиоидтарды заттардың рецепторларын блоктайтын антидоттар. Налоксон, налтриксон, ал антидот прозерин, диплоксимер және басқа да миорелаксанттар. Тубкарарин, хлориді қарсы антидот болды. Адреналинге қарсы антидот ол фенталар. Фумазинил ол бензодиазепиндік рецепторларын блоктаушы антидот болды. Иммунологиялық антидоттар бұл улы жыланда жәндікке шыққанда антидот ретінде арнайы сарысулар қолданылады. Олар уламен антиген антидене принципі бойынша байланысып олардың белсенділігін жояды. Антитоксикалық иммунотерапия уланудың тек бастапқы уақыттарында ғана әсер етеді. Иммунологиялық антидоттар улы жыландар жәндікке шыққанда антидоттар ретінде арнайы сарысулар қолданылады. Олармен антиген, антидене принципі бойынша байланысты олардың белсенділігін жояды. Антитоксикалық иммунотерапия уланудың тек бастапқы уақыттарында әсер етеді. Мұнда келтірілген антидоттың арнайы топына қарайтын цианидтер, фосфорорганикалық бесесіктер, бета-блокатор, этилмерикол, опиоидтар, цианидтар, кепарин, цианид және метанол этилмериколмен қолдану кезінде осы антидоттар қаншалықты мөлшерде қолданылады. Амилинтин, атропин, глюконат кальций. Метаболизм модификаторлары. Ксенобиотиктің жоғарғы токсикалық метаболитке айналуына тосқауыл болады. Немесе заттардың детоксикациясы жылдамдатады. Оларға жатады мысалы детоксикация жылдамдатушы. Тиосульфатына, цианидтермен улануда қолданады. Бензол фосфорорганикалық қосылыста зақымдалуын алдын алу үшін ацетилцистеин, дихлоретан, ацетаминофенамен улануда емдеген антидот ретінде қолданады. Метаболизм ингибиторлары бар этилспирт, 4-метил, пиразол, метанол, этилмерикол антидоттары болып табылады.